Пожалуйста, сегодня что вас мотивировало прийти на голосование по референдуму? Все-таки как человека, который много лет был, получается, во власти, или же ваш гражданский долг, просто гражданин Казахстана? Во-первых, я как гражданин Казахстана, я обязан прийти, потому что я болею за свою страну, за свой народ, за его будущее, и поддерживаю те изменения, перемены, реформы, которые сейчас делаются. И вот сегодняшний референдум, я думаю, еще раз покажет единство всех казахстанцев, которые поддерживают сегодняшние начинания руководства страны. И все казахстанцы болеют за будущее, чтобы наши дети жили одной из самых развитых стран мира, и чтобы наши дети не беспокоились о своем будущем. Вы много лет, получается, были в числе соратников, да, Нурсултана Абишевича Назарбаева, да. но вот новыми, получается, поправками в Конституцию сейчас мы убираем его статус. На ваш взгляд, это справедливое решение? Вот, может быть, вы с ним поддерживаете отношения, и как он сам реагировал? Нет, во-первых, заслуги Нурсултана Абишевича большое, потому что он был на истоке независимости нашей страны. За 30 лет чего добился Казахстан, особенно в международной арене, развитие нашей страны. Это было во главе с Нурсултаном Абишевичем. Ну, то, что изменение сейчас это делается, это международный стандарт во всех странах, так, чтобы все эти главы государства имели одинаковые льготы, одинаковые условия. Вы сами читали интервью Нурсултана Абишевича, который сказал: я поддерживаю. Я думаю, что он сегодня проголосовал тоже за будущее Казахстана, как первого президента нашей страны. Он, конечно, болеет за страну, за его будущее, поэтому он уже официально заявил, поддерживает те новшества, те изменения, которые происходят в нашей стране во главе президентом Касым-Жомарт Кемелевичем Токаевым. Вот сейчас критикуют очень сильно старый Казахстан, да, и говорят про концепцию нового Казахстана. Вам не обидно, ведь вы строитель старого Казахстана? Нет, старый Казахстан критикует те, которые никто ничего не видели. Есть же такое, на пустом месте ничего нельзя строить. Какая-то должна быть основа для того, чтобы построить новый Казахстан. Надо построить тот старый Казахстан. Сейчас то, что делается, это на основе того, что построили, с учетом требований сегодняшнего дня, особенно то, что происходит в мире, надо внести какие-то изменения, какие-то корректировки, чтобы Казахстан не отставал от других стран и соответствовал тем изменениям, которые происходят в нашем мировом. Бердібек Машбекұлы, бір ауыз қазақша айтып берсеңіз. Енді мен қазақ есебінде, Қазақстанның азаматы есебінде бүгін келіп дауыс бердім. Қазіргі енді Қазақстандағы болып отқан өзгерістерді, жаңалықтарды, бастамаларды қолдаймыз. Себебі ол біздің болашағымыз, ең бірінші біздің мемлекетіміздің, екінші халқымыздың, одан кейін ұрпағымыздың. Сондықтан мен ойлаймын, әрбір қазақтың азаматы, әрбір қазақ, әрбір Қазақстанның азаматы өзінің ұрпағы үшін, өзінің мемлекет үшін бүгін келіп дауыс беруге. Жақсы. Бердібек Машбекұлы, бір сұрақ қойса бола ма? Бердібек Машбекұлы, осы жолы сіз президентпен кездескен кезде әлеуметтік желіде ақпарат тарады, сіз қызметке қайта, билікке қайта оралады деген енді. Ондай әңгімелер көп. Мен енді мемлекет басшысы Касым-Жомарт Кемелевке келгендегі мақсатым, жалпы енді ол кісінің берген тапсырмалары қалай орындалды, қандай жұмыстар жасалынды, одан кейін енді қанша дегенмен енді азды болса кішкене тәжірибеміз бар. Өзімнің ойымменен, өзімнің пікірлеріменен бөлістім. Оны енді мемлекет басшысы қабылдады. Ал енді ұсыныс енді ешқандай жоқ. Мен қазір енді үйде өзімнің бала-шағамменен қызметке шақырса ше сізді? Қызметке шақырса енді көреміз. Егер менің тәжірибем, менің енді білімім, менің отаным, халқым үшін керек болса, онда әрине отан үшін, халық үшін қызмет етуге дайынбыз. Бірақ мен облыстарға ешқандай бармаймын, оны айтпай ақ қояйын.